Таза Қазақстан экологиялық акциясына шымкендіктер белсене қатысуда. Өнегелі ұрпақ апталығында өткізіліп жатқан абаттандыру жұмыстарында қазыналы қарияларымызға құрмет көрсетілді. Мегаполистің барлық аудандарында Ұлы Отан соғысы ардагерлері және жұмысқа жарамсыз қариялардың үйінде тазалық жұмыстары жүргізілді. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Өнегелі ұрпақ апталығы аясында Еңбекші ауданында тұратын жұмысқа жарамсыз және ардагер ақсақалдардың үйінде абаттандыру жұмыстары өтті. Оған аудан әкімдігі, ардагерлер кеңесі, тазалық сақтау мекемесінің қызметкерлері, жоғарғы оқу орнының студенттері мен қоғамдық ұйым мүшелері бір адамдай атсалысты. Қазіргі таңда Еңбекші ауданында 237 тыл ардагері бар, бірақ бүгінгі осы апталыққа 13 өзіндей бір тазалық жұмыстарына зәру біздің тыл ардагерлерінің үйлеріне барып, осы апталықты тазалау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әрине, бұл енді тыл ардагерлері ғана емес, қарт, зейнеткер аталарымыз да бар. Оларды да болашақ, олардың да жұмыстарына барып, осындай жұмыстарды жүргізу жоспарымыз да бар. Енді мен айтайын дегенім, бұл жұмысты тек қана бір апталық аясында ғана өткізіп қоймай, әр уақытта осында тазалық жұмыстарын өткізіп тұрса деген ойдамын. Бұл енді тазалық, әрине қаланың тазалығы, өзіміздің ауламыздың тазалығы, бұл әрине бірінші денсаулығымызға, өзіміздің ортамыздың таза болып тұру өзімізге де байланысты. Сол үшін мен осы нені пайдалана отырып, бүгін осы Шымкент қаласының тұрғындарын, жалпы тек қана ардагерлер емес, жалпы тұрғындардың барлығын осындай тазалық жұмыстарына, өздерінің аулаларын тазалау, қарт ата әжелеріміздің үйлеріне барып осындай тазалау жұмыстарын жүргізіп тұрса, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Жалпы ауданда 237 тыл ардагері бар. Оның ішінде жұмысқа жарамсыз 13 ардагердің ауласы шөптен тазартылып, ағаштың түптері әктелді. Аталған акция аясындағы тазалық жұмыстары Әл-Фараби ауданында да жалғасты. Ардагерлердің ауласында Сәрсен Абайұлы бастаған бір топ белсенділер, еріктілер, студент жастар абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Жастар ауланы қоқыстан тазартып, ағаш түптерін қопсытты. Президентіміздің бастамасымен бастау алған Таза Қазақстан науқанының бүгін осы апта өнегелі ұрпақ апталығы өтіп жатыр. Осы апталық негізінде өздеріңіз білесіздер, жаңа ғана 100-ден асқан Ұлы Отан соғысының ардагері Нина Егоровна Масуноваға барып, ауласында біздің жасөспірім балаларымыз қызмет көрсетіп тазалыққа келтірсе, сонымен қатар осы апталық нәтижесінде болып жатқан мынау достық ауласы ұранымен әр аула өз ауылларына шығып, аулаларын, подъездерін, барлық жаңағы тұрғын үйдің айналасын түгелдей ретке келтіріп жатыр. Бұл жерде президентіміз Таза Қазақстанның тек қана ауланың, подъездің, басқаның да басқа да тұрғын үйдің айналасының тазалығымен ғана өлшенбейтін, адамдардың өзара бір біріне деген татулығы, достығы, адамдардың бір біріне дейтін таза қарым қатынасы шынайылығы мәселесін қозғап отыр. Бұл осы тұрғыдан келгенде үлкен философиялық мәнге ие дүние. Бұны біздің қаламыздың тұрғындары да өте жақсы қабылдап, осы апталыққа, жалпы науқанға қатысты өздерінің жылы лебіздері мен ыстық ықыластарын білдіріп жатыр. Тазалық жұмыстары ардагер ақсақалдарымыздың үйлерінде ғана емес, қаланың әрбір аумағында жалғасты. Шаһар тұрғындары, еріктілер, аудан әкімдігі, студент жастар мен мекеме қызметкерлері бір адамдай жұмылып, аулаларды қоқыстан тазартты. Біз осы жерге міне қатысып, Құдай қаласа, мына Еңбекші ауданының коммуналдық жұмыс жігіттері, қыздары келіп, әулімізді тазалап беріп жатыр мына шөбін орып көктемде. Құдай қаласа, таза ал бір жерде Алла береке бар. Қыстың күндері келіп, олар қарымызды күрейді. Рахмет, мемлекетке рахмет, осын қолға алып, Құдай қаласа, осы тазалық бар жерде Алла береке бар ғой, Құдай қаласа, мына таза болса, мына домдағы шыққан жас балдар, осы жерде мына нелерде ойнайды бәрі осы жерде. Тазалық, мына краскілеп жылда әдемілеп кетеді, рахмет осы мемлекетке. Енді не деймін енді, ырзашылығымызды білдіреміз осы тұрғындардың атынан. Айта кетейік, акция аяқталғаннан кейін де қаланы көркейту үшін тазалық жұмыстарын дәстүрлі түрде жалғастыру жоспарда бар. Бағдат Базарбай, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.